Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгінгі сендермен өтетін тақырыбымыз тағам құрамындағы қоректік заттар. Оқу мақсаты: тағам өнімдерін химиялық қосылыстардың жиынтығы деп түсіну керек. Сабақтың мақсаты: тағам өнімдерінің химиялық элементтерімен танысу, тағам өнімдерінің негізгі құрушыларымен танысу және оны ажыратуды үйрену, тағам өнімдерінің негізгі құраушыларын анықтауды үйрену. Шындығына келгенде, біз не үшін тамақтанамыз? Әрине, энергия алу үшін, ағзаның өсуі үшін шикізат материалы ретінде және ағзаның ауру жазу үшін шикізат материалы ретінде. Көпшілік жағдайда біз не үшін тамақтанамыз деген кезде былай ойлаймыз, біз өліп қалмау үшін немесе қарнымыз ашқанда тамақтанамыз деп. Бірақ шындығына келгенде, міне жаңа айтылып кеткендердің барлығы ол энергия үшін екен, энергия үшін, өсу үшін. Егерде тамақтанбасақ, адамның ағзасы өспейді, содан кейін энергия болмайды, күш болмайды деген секілді. Түсінікті ме? Ал енді осы тамақты қайдан аламыз? Дұрыс айтасыңдар. Тамақты қоректік заттардан аламыз. Нан, май, ет өнімдері, жеміс жидектер, міне осылардың барлығы тамақ өнімдеріне жатады екен. Ал енді осы тағамды басқаша біз тамақты азық-түлік деп атаймыз, Енді ол азық-түлік, ол күрделі қосылыс жиынтығы. Бірақ қандай қосылыс жиынтығы? Химиялық қосылыстардың жиынтығынан тұрады екен. Себебі түрлі тағамдардың құрамында түрлі химиялық қосылыстар болады екен. Ал енді бізге сол керекті тамақ құрамындағы заттар ол мыналар екен: ақуыздар, майлар, су, көмірсулар. Енді нәруыздар өзімізге белгілі құрылыс материалы, Содан басқа дәрумендер, минералдар және басқа да кептірілген тағамдар деп аталады, Енді осы айтып отырған қосылыстар барлығы да біздің тамағымызда кездеседі екен. Ал енді осы тағамдар қандай тағамдардың құрамында кездеседі екен? Қарасақ, міне мынау кестеге қарайтын болсақ, міне ақуыздар деп атайды, кейде нәруыздар деп атайды, орысша бұны белоктар деп атайды, ағылшынша оны протеинс деп атайды екен. Міне қарап тұрғандай, жұмыртқада кездеседі екен, құстың, етте кездеседі екен. Келесі екіншісі суға келетін болсақ, енді су дегеніміз енді тағамға жатпайды, бұл минералды қосылыстармен су, ол биорганикалық қосылыстарға жатады ғой, бірақ бұл суды былай қарағанда адамның өміріне, өсуіне, жетілуіне керекті заттардың бірі, Міне су, кәдімгі су, міне ойлап қалып жүрмеңіздер, что мына жерде бутылка тұрғаннан кейін ол басқа зат деп, негізі ол су, судың су берілген дұрыс. Сосын жеміс жидектердің шырыны, оның құрамында да немене болады екен? Су болады. Сонымен бірге дәрумендер де болады екен, Келесі майлар. Біз білеміз, майлар, өсімдік майлар, жануарлар майы деген болады екен, сұйық май деп атамыз, фатс деп атайды екен. Міне мынау бізде тұрған ол шоколад. Әрине ол майлардан жасалынады екен, кофе, какаодан, соның құрамында бәрі май болады екен. Келесі міне көмірсулар. Жасалынған картоп, міне көріп тұрсыңдар ма, нан, күріш, бұлар ұн тағамдарынан жасалады. Дәнді дақылдардың барлығы көмірсуларға жатады. Бұл жерде тағы көрсетілмеген жағдай нәрсе ол жеміс жидектер. Олар да көмірсуларға жатады екен. Келесі слайдымызға қарасақ, кейбір дәрумендер сендерге көрсетілген. Мысалы, А дәрумені, Б2, С, Д деген дәрумендер болады. Мысалы, А дәрумені деген бауыр, сармай, жасыл көкөністерде болады екен. Дені сау тері мен тіске керек екен. Егерде бұл А дәрумені жетіспесе, біздің теріміз бен тісіміз бұзылады екен. Дәрумені өзімізге белгілі сыр дейді, қазақша
не дейді ғой, ірімшік, иә. Сосын сүт, бауыр, жұмыртқа, жасыл көкөністерде теріге қажет екен. С дәрумен цитрус дақылдары деген сөз апельсин, лимон, мандариндер. Сосын міне картоптер бол екен. Сау тістер мен тіс еттеріне керек екен. Соңғысы д дәрумені бауыр, балық майы, жұмыртқа, күн сәулесі дейді. Күн сәулесінің әсерінен де түзіледі екен. Ертең биология сабақтарында сендер таныса жатасыңдар. Дені сау сүйектер сүйекке қажет екен. Рахитке шығарады. Рахит деген сөз сүйектің майысуы екен. Себебі сүйекте д дәрумен жетіспегендіктен кальций болмайды екен да. Кальций деген элемент бар, ол сүйекке беріктік қасиет береді. Ал д дәрумен жетіспесе сол элемент болмайды да, сүйек жұмсақ болып майысқа келеді. Соны рахит деген ауру деп атайды екен. Негізі қарап отырсаң, дәрумендер бұл ғана емес, бұдан басқа Е, П, H, тағы қандай Б топтарының дәрумендері бар екен. Басқа да топтардың дәрумендері бар. Міне сендермен міне бүгін біз тағамның құрамында кездесетін қоректік заттармен таныстық екен. Енді сендерге жаңағы тапсырмалар беріледі. Сол тапсырмалар бойынша міне тағам құрамындағы қоректік заттар деген тақырып бойынша тапсырмаларды жақсы орындайсыңдар деп ойлаймын. Жақсы, сәттілік сендерге.